Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің парасат бағдарламасы, журналистика кафедрасының студенттері, жергілікті білім ордасының бүгінгі тыныс-тіршілігі, тұлғалары, жекелеген оқиғалар туралы ақпараттарды сіздерге жеткізу үшін апта бойы ізденіс жасады. Арнамыздан ажырамай жас тілшілер дайындаған түсірілімдерді бірге тамашалаңыздар. 2023 жыл университетіміз үшін өте сәтті жыл болды. Осы орайда академиялық сауалдар жөніндегі басқарма мүшесінің міндетін атқарушы Жанар Серкешқызы осы жылғы университетіміздің жетістіктері туралы айтып берді. Биылғы күнтізбелік жылда біздің Қозыбаев университетінде көптеген маңызды іс-шаралар жүзеге асырылды. Соның ішінде алдыңғы жылдары қойылған үлкен жоспарларға қол жеткізілді деп айтсам болады. Ең басты жаңалығымыз биыл мамыр айында біздің университетке еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаев келіп, арнайы оқытушылар мен студенттермен кездесу өткізді. Яғни бұл кездесуде біздің оқытушыларымыз, студенттеріміз өздерінің оқу процесі жөнінде, жалпы ғылым бағытында атқарылып жатқан істері жөнінде баяндап айтып берді. Сонымен қоса біздің университетімізге сол сияқты маңызды тұлғалар келіп, премьер-министр келіп кетті. Жоғары білім және ғылым министрі келіп кетті. Яғни осындай маңызды кездесулердің барысында біздің университетіміздің қол жеткізген жоғары деңгейдегі нәтижелері әрине айтылып өтеді. Сондай нәтижелеріміздің бірі деп айтсақ, биыл мінекей MBA дейміз, іскерлік әкімшілендіру магистрі бағдарламасы іске қосылды. Міне осы бағдарлама, яғни Алматы менеджмент университетінің жоғары деңгейлі оқытушылары, кәсіпкерлер осы бағдарламада дәріс жүргізуді. Алғашқы жылы мінекей бірінші қабылдауда 18 адам қабылданған болатын. 2 жылдық білім беру бағдарламасының аясында бұл жерде біздің өзіміздің оқытушыларымыз да білім алып жатыр. Сонымен қоса бизнес өкілдері, кәсіпкерлер де осы білім беру бағдарламасында бүгінгі күні оқып жатыр. Оқудың жалпы мерзімі 2 жылға созылады. Және оқып бітіргеннен кейін әрине бизнес бастамаларын қалай алға қарай жылжыту керек, кәсіпкерлік жалпы компанияларын жоғары деңгейге қалай жеткізу керек деген сияқты маңызды сұрақтарды қозғайтын бағдарлама. Сонымен қоса біздің университетімізде биылғы жылы бірінші рет медицина факультетінің түлектері бакалавриат білім беру бағдарламасын тәмамдады. Бұл тағы да үлкен жетістігіміз деп айтсақ болады. Бұл жерде 162 медицина факультетінің түлектері оқуларын тәмамдады. Бүгінде олар интернатурада білімдерін ары қарай жалғастыруда. Сонымен қоса биылғы жылы ауыл шаруашылық биотехнологтары мен өсімдікті қорғау және карантин білім беру бағдарламаларының студенттерде алғашқы болып оқуларын тәмамдады. Біздің университетімізде тағы да үлкен жаңағы жетістіктеріміз деп айтуға да болады. Бұл педагогика факультетіне биылғы жылы 45 жыл толды. Жалпы біздің университетіміз іргелі және көне университет деп айтамыз. Соның ішінде факультеттерде өзінің жалпы мынау қызметін 80 жылдан астам жалғастырып жатқан факультеттеріміз бар. Ал енді осы педагогика факультеті 45 жылдығында әрине үлкен нәтижелерге қол жеткізді. Ең басты жаңалығы деп айтсам болады, Аризона университеті мен инклюзия білім беру бағдарламасы бойынша өзінің жұмысын бастап кетті. Бұл бағдарлама бойынша әрине жететін жетістіктер әлі алда. Бұл бағдарламада оқитын студенттер 6 ай Аризона университетінде оқуға мүмкіндік алады. Америка Құрама Штаттарында, Тусон қаласында мектептерде іс-тәжірибеден өту мүмкіндігіне ие болады. Бұл дегенің үлкен жетістік және студенттер өздеріне орасан зор тәжірибе жинайды деп ойлаймын, себебі әрине батыс елдерінде, оның ішінде Америка Құрама Штаттарында инклюзивті білім беру бағдарламасына өте үлкен көңіл бөлінеді және соған байланысты үлкен жағдайлар жасалған. Сонымен қоса біздің университетімізде тағы да бір шара, мерейлі атаулы дата деп айтамыз. Әскери кафедрамызға 25 жыл толып отыр биылғы жылы. Бұл әрине үлкен жетістік. Осы жылдар ішінде біздің әскери кафедрамызда
3000-нан астам запастағы офицерлер мен сержанттар өзінің оқуын тамамдады. Бүгінгі күні әртүрлі әскери бөлімшелерде, шекара әскерлерінде бүгінгі күні жемісті еңбек етіп жатыр тілектеріміз. Қозыбаев университетінің базасында солтүстік-батыс ауыл шаруашылығы және орман шаруашылығы университетімен, бұл енді Қытай Халық Демократиялық Республикасында орналасқан университет, бірлесіп агрокомпетенциялар зерттеу орталығы ашылып отыр. Бұл хаб жұмысында үш негізгі бағытты қамтиды. Бұл өсімдік шаруашылығы, мал шаруашылығы және сонымен қоса азық-түлік қауіпсіздігі бағытын қамтитын үлкен жоба. Міне осы бағытта әрине Қытай елінде орналасқан Солтүстік Батыс университетінің үлкен тәжірибесі мол, рейтингісі жоғары оқу орны. Міне осы жоғары оқу орнымен бірге отырып бидайдың жаңа сорттарын шығару, яғни лашетқанда егін шаруашылығын үлкен жақсы деңгейге көтеру. Соған байланысты біздің жаңа оқу зертханалық корпусында үлкен лаборатория орналасқан. Жалпы бүгінгі күні Қытай елінде орналасқан Солтүстік Батыс университетімен академиялық ұтқырлық саласында да үлкен нәтижелерге жетіп отырмыз. Яғни ол вуздан 20 студент келіп білім алса біздің университетте, біздің университеттің 11 студенті қазіргі уақытта сол Қытай елінде осы университеттің базасында білім алуда. Сонымен қоса біздің профессор-оқытушылар құрамы да осы университетте осы жуық арада өткен айда ғылыми тағылымдамадан өтіп келген болатын. Және сонымен қоса алдағы уақытта жоспарларымыз аз емес, яғни магистратура ашу. Біздің университеттен түскен магистранттарымыз бір семестр біз Қозыбаев университетінде оқитын болады, үш семестр Қытайдың Солтүстік Батыс университетінде оқып, қолдарына қос диплом алатын болады. Сонымен қоса тағы да Солтүстік Батыс университетінде докторантура ашу және біздің университеттің жаңа үміткерлеріне квота бөлу мәселесі де бүгінгі күні қарастырылып отыр. Келесі жылдан бастап агротехника факультетінің екі оқытушысы осы университетте докторантурада оқитын болады. Жалпы көпшілікке мәлім, неге біз Америка Құрама Штатында Тусон қаласында орналасқан Аризона университетімен тығыз қарым-қатынасты орнатудамыз. Сенімгерлік серіктестігіне ие болғаннан бері бірнеше бағытта қос дипломды білім беру бағдарламаларымен қоса біріккен білім беру бағдарламалары бар. Соның ішінде әсіресе айтарымыз ақпараттық технологиялар бағыты бойынша және биология бағыты бойынша бірнеше білім беру бағдарламалары бойынша бүгінгі күні 500-ге тарта студенттеріміз білім алып жатыр. Бұл студенттерге барлық жағдай жасалған. Сонымен қоса біздің басқа да білім беру бағдарламаларында оқитын студенттерге де бүгінгі күні қолайлы жағдайлар жасалған. Жаңа оқу зертханалық ғимаратымызда білім алады, яғни барлық университетімізде болып жатқан маңызды шараларға белсенді түрде қатыстырылады. Сонымен қоса ақш елінен келген жоғары білікті мамандар, профессор-оқытушылар осы білім беру бағдарламаларында оқып жатқан студенттерге сабақ береді. Бұл онлайн және офлайн түрінде де өтеді. Сондай-ақ сол Аризона университетінің кітапханасымен қашықтықтан байланыс жасай алады. Бұл енді үлкен мүмкіндік әрине. Осы тарапта біздің ректордың міндетін атқарушы Аберген Марината Сейітқызы бастаған өкілдер биылғы жылы Америка Құрама Штаттарына барып, Тусон қаласына барып, Аризон университетінде осы қос дипломды білім беру бағдарламасы мен халықаралық бағдарламалардың мәртебесін бекіту бағытында үлкен келісім шартқа қол қойып келген болатын. 500-ге тарта оқып жатқан студенттердің алдағы уақыттағы болашағы жарқын деген сөз. Яғни олардың алатын дипломдары заңды түрде жұмыс істей алатын мәртебесі бар диплом болады деген сөз. Сондықтан бұл келісім шарттың маңыздылығы әрине жоғары. Серіктестермен тығыз байланыс орнату, оқытушылар мен студенттердің академиялық ұтқырлығын әлде болса ары қарай дамыту, географиясын кеңейту деген сияқты мәселелер
біздің университетіміздің жаңа стратегиялық жоспарларының бірі болып табылады. Студенттеріміз биылғы жылы, былтырғы жылдары мына Еуропа елдерінде де оқып білім алды. Мысалы айтатын болсақ, бұл бағытта мына Германияда өздерінің іс тәжірибелерін өтіп келген студенттеріміз бар. Мысалы Германияда 12 студент өндірістік тәжірибеден өткен болатын болса, Польша елінде 47 студент өздерінің іс тәжірибелерін өтті. Бұл студенттердің негізінен ауыл шаруашылық мамандықтары бойынша оқитын студенттеріміз осындай үлкен мүмкіндіктерге ие болуда. Және айтып кетті, Қытай елінде 11 студентіміз яғни білім алып жатыр, Еуропаға да, сонымен қоса Ресей елінде де оқып жатқан студенттеріміз бар. Тағы да осы халықаралық байланыс жөнінде айтатын болсақ, түрік тілі де бүгінгі күні біздің студенттеріміз бен оқытушыларға жүргізіліп жатыр, тегін түрде жүргізіліп жатыр. Бұл ретте Түркия елінен түрік тілі оқулығының авторын шақырып, осы университетімізде ол жұмыс істеп жатыр. Біздің жалпы Қозыбаев университетінің білім беру бағдарламалары атамекен рейтингісі бойынша бірнеше жылдан бергі көрсетіп жатқан нәтижесі және биылғы жылы айтатын болсақ, агрофакультеттің барлық білім беру бағдарламалары алдыңғы деңгейде, яғни екінші орынға шығып отыр. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Сонымен қоса басқа да білім беру бағдарламалары бірінші орынға ие болды. Оларды атап өтетін болсақ, мәдени демалыс жұмысы, дене шынықтыру және спорт, биология, дефектология деген сияқты білім беру бағдарламаларымыз атамекен рейтингісі бойынша бірінші орыннан көрініп отыр. Сонымен қоса бүгінде 20-ға жуық біздің оқытушыларымыз болашақ стипендиясының иегері атанып, бүгінде шетелдік оқу орындарында ғылыми тағылымдамадан өтуде. Және робототехника саласы бойынша да мамандар даярлау жөнінде меморандумға қол қойылып, біздің оқытушыларымыз, студенттеріміз осы келісімшарт негізінде осы бағытта өздерінің білімдерін арттыратын болады. Соңғы кездері біздің Қозыбаев университеті дуалдық білім беру бағдарламасы бойынша жақсы нәтижелерге жетуде, яғни бүгінгі өндіріс ошақтарымен жұмыс берушілермен өте тығыз қарым-қатынас жасалуда. Сондай шараларымыздың бірі міне осы жуырда ғана Протеин СК жеке шаруашылық серіктестігімен бірге отырып үлкен ірі ғылыми жобаны жеңіп алды деп айтсақ болады. Яғни бұл да үлкен жетістік деп айтамыз, себебі мына үлкен ғылыми зерттеу жұмысының нәтижесінде бүгінде өндірісте осы кәдеге жарамай жатқан мал терісін жоғары жем қоспаларына енгізу арқылы өнімділікті арттыру бағытында үлкен жұмыстар атқарылады. Студенттеріміздің де жетістіктеріне келетін болсақ, 500-ден астам студентіміз Курсер платформасында білім алды. Бұл Курсер платформасы баршамызға белгілі, бұл халықаралық платформа. Бұл жерде халықаралық деңгейде мойындалған білім беру бағдарламаларын қашықтан өз бетінше меңгереді. Содан соң студенттеріміздің тағы да бір үлкен жетістіктерінің бірі Инактус жобасы бойынша республикада бірінші орын алды. Және өздерінің стартап бағдарламалары арқылы студенттеріміз үлкен нәтижеге жетіп, 2,5 миллиондық грантты ұтып алып отыр. Бұл енді біздің үздік студенттеріміздің жасаған бизнес идеяларының нәтижесі деп айтамыз. Тағы да айта кетер, студенттеріміздің жетістігіне тоқталатын болсақ, дене тәрбиесі мамандығында оқитын студенттеріміз жуырда ғана осындай 12-ші жазғы универсиадаға қатысып, спорттың 4 түрінен студенттеріміз 14 жоғары оқу орнының ішінен алғашқы 5-тікке енді. Бұл да үлкен жетістік, үлкен нәтиже деп айтамыз. КВН лигасы бойынша да біздің университетіміздің студенттері, біздің облыстың жастарымен бірге қосылып, Қызылжар кубогы лигасында, яғни Астана қаласынан, Қостанай қаласынан және Петропавл қаласынан қатысқан жастардың арасына бірінші орынға ие болды. Осындай біздің студенттеріміздің көптеген жетістіктері бар, әрине әлі де болады деген сенімдеміз. Жалпы бүгінгі күні оқытушыларымыз бен студенттеріміз үшін үлкен жағдайлар жасалуда.
биылғы жылы біраз ғимараттарымызға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қоса әртүрлі мынау демалыс орындары жасалуы бүгінгі күн әрине біздің университетіміздің ары қарай абаттандырылуына, көріктендірілуіне үлкен үлес қосатын іс-шаралар. Біздің биылғы жылы университеттегі жұмыс істейтін қызметкерлер мен оқытушылардың жалақыларына да қосылды. Бұл да бұл жаңа университеттің оқытушылардың әлеуметтік жағдайының жақсаруына өзінің септігін тигізеді деп айтамыз. Студенттердің шәкіртақылары да өсті. Алдағы уақытта қойып отырған университеттің мақсаты өте зор. Яғни айтып кеткендей халықаралық байланыстарын нығайту, академиялық ұтқырлықты дамыту, жаңа постдипломды білім беру бағдарламаларының санын да және сапасын да көтеру, сол бағытта көптеген шетелдік әріптестермен тығыз қарым-қатынас орнату, беру бағдарламаларында қызмет жасауларына үлкен мүмкіндіктер жасау, және сонымен қасар өзіміздің оқытушылардың да шетелде ғылыми тағылымдамадан өтіп, немесе жаңағы академиялық түрлі іс-тәжірибелерден өтіп, білімдерін, біліктерін одан әрі нығайтуға, кеңейтуге үлкен мүмкіндіктер жасау біздің университетіміздің алдына қойып отырған міндет мақсаттарының бірі деп айтсақ болады. Былтырғы жылы 27 оқытушымыз гранттық қаржыландыру бойынша өздерінің жобаларын ұсынып және соны жеңіске жеткен болатын. Биылғы жылы да сол қарқыннан таймай оны ары қарай өрбітіп дамыту университеттің мақсатына айналып отыр. Қазақтың асыл қазынасы. Халқымыз бұл аспапты көне заманнан бері қастерлеп, үйінің төрінен түсірмей келеді. Осы орайда ұлттық аспапты ұлықтап жүрген өнерлі азаматтардың бірі Әлихан Қуандық. Әлихан Қуандық Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің 3-ші курс студенті. Музыкалық білім алып жатыр. Өнерлі жігіт 2-ші сыныптан бері домбыра шертеді. Бүгінде оның репертуарында 70-ден астам күй бар. Домбыраны 2-ші сыныптан бастап әкелетірмін. Үйренуге бастадым. Класс домбырам бойынша Берік ағай берген 2-ші сыныптан. Музыкалық мектеп мерей. Соның ішінде 5 жыл оқым. Көкшетауға барғанбыз. Астана, осы біздің Петропавлда талай конкурсқа қатысқанмын. Сосын колледжда күдер ансамблінде ойнағанмын. Сол күдер ансамбліне Төйкен Габин деген мұғалімнің арқасында Дубайға барып гран-при алдық. Домбырамен сабақты алып жүруге қиын, бірақ қолынан келіп жатыр. Қазір жоғары оқу орнында білім алып қана қоймай, өзгелерді де домбыраға баулу үстінде. Осыдан 3 ай ғана бұрын Алашатты музыкалық студия мектебін ашқан. Талантынан нәпақа тауып отырған жас жігіттің 30-дан астам шәкірті бар. 1 2 3 4 5 6. Әлихан ағайға келіп жүргеніме 2 жыл уақыт болды. Әлихан ағайдың маған сабақтары өте қатты ұнайды. Өзінің басқа мұғалімдерге қарағанда өзінің ерекше түсіндіреді сабақты. Балармен қалай тіл табысуды жақсы біледі. Сабақтары өте қатты ұнайды. Жеңіл өтеді сабақ. Және тез қабылдай аласың. Аптасына 2 рет келем, бірақ қазіргі таңда жеке ағайдың өзінің осы ашқан сабағына байланысты аптасына 4 рет келемін. Әртүрлі күйлер үйреніп жатырмыз. Қазір осы жеке сабағына 3-ші күн болды. Келіншек күйін үйреніп жатырмыз. Домбыра сабақтары топтық, жеке және дуо форматында өтеді. Егер ынта және қызығушылық болса, күйді небәрі апта ішінде үйренуге болады екен. Мөлдір Тілейхан Әлиханның бірге өскен өнердегі әрі өмірдегі досы. Ол домбыра мектебін ашу барысында туған қиындықтары туралы айтты.
Петропавл қаласында домбыра үйрену курстар атымен жоқ деп айтса болады. Тек қана мектептерде музыкалық оқу орындарында ғана бар, ал үлкендерге де және кішкентай балаларға да жеке оқыту немесе топтық оқыту мүлдем қарастырылмаған. Сол себепті біз Алихан екеуміз ақылдаса келе осы ойымызды қолға алайық деп шештік. Бізде осы орын мәселесі қиындық тудырды. Қаншама жерлерге, қаншама адамдарға хабарластық, бірақ та ешқайсылары бізге орын жалға бергісі келген жоқ. Ақыр соңында осындай кішігірім жерді жалға алып отырмыз, үйрету барысындамыз. Осыған да шүкір. Алихан мұнымен тоқтап қалмақ емес. Осы домбыра үйрету курсын дамытып, өңірде ең мықты мектепке айналдырмақ ниетте. Талантты жігіт қазақ өнерін дәріптеп, әлемдік деңгейде танытатынына нық сенімді. Құрметті көрермендер, Парасат бағдарламасының көрсетілімдері осымен аяқталды. Жас тілшілердің еңбегімен дайындалған материалдарды Қызылжар арнасы мен университет сайттарынан тағы бір тамашалай аласыздар. Келесі шығарылымда жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.